ағайын. Бүгін мінекей Алланың қалауыменен, жақсының жалауыменен осы бір тамаша арнайы Шақшам елінде, қадірлі ағайын. Соның ішінде біздің қолы жағадан, аузы тобадан түспей келе жатқан әдемі әулет, Саятовтар әулеті, біздің осы Закирадай анамыздың, әпкеміздің отының басындағы, ошағының қасындағы құтты қуанышқа құтты болсын айтып келген қадірлі қонақтар, той егесінің тордасы мықты болсын, той егесінің тойы қуанышы құтты болсын деп бір қол соғып қойсаңыздар болады, ағайын. Иә, әрине, бүгін осы өмірге келген, әрине, кішкентай ғана періштеміз, аруымыз бүгін осы әулетті қуантып жатса, қадірлі ағайын, Ясина қызымыз өмірге келіп, бүгін қазақ айтады, көңілдерге көрік берсе думан түн, жүректерден ағытылар жырлар мұң, әр адамның бақыты ғой бақыты, жылына бір келетұғын туған күн десек, осы бүгін өмірге келген Ясина қызымыздың бір жас тұсаукесер тойына қош келдіңіздер деп тағы да бір қол соғып қойыңыздар, ағайын. Жалпы бұл әулет әдемі тойды жасаймыз деп сабылып іздеген жерден